Жана акын Рустам төрөнүн ордасына келди, ади издеп келип төлөн айтайын деп. Кирсе Рустам төрө төрдө жападан жалгыз канжарын кайлап кайрап отур экен кайракка. Жалактатып булайда кайрайт. Жанак салем берип кирип ордага керегеге домбурасын сүйүп салып салем бергенде салемин алмастан айтты: "Ай, домбура ұстағаныңа қарағанда дәуде болса ақын шығарсың, өлеңге сәлем беретін болсаң өлеңді сәлеміңді өлеңмен бер" деп айтты дейді. Сонда жанақ сасын қырық қап домбырасына қарай берген екен, немене жалтақтап домбыраңа қарадың, қарағай саған сөз үйретті ме? Сөз үйретсе сол домбыраңды алда айта қойшы деп айтты дейді. Содан жанақ домбырасын алғанын айтып тұрған. Алғолыма тидің бе қарағайым, қарағайсыз керекке жарамаймын. Жел желісті желмаям сені мініп, бұл үш жүздің баласын аралайын. Беретін ақбас құндыз ақ жамбым жоқ, өлеңіммен түріні паралайын. Қарағайым қолыма тигеннен соң ажарына ешкімнің қарамаймын. Ат биеден туады алыбан адан, ел ағадан азады тонжағадан. Бөлексі бөлек шынның аңдығаны, арлан бөрі соғады таусағадан. Сергелден сейіл серуен кезеңінде, ер аттан мұқалады аттағадан. Балапан ұядағы ұшқандалар, қатын ерден үлгі алар ұнағадан. Бір ойынға бөлінген оны жүзгі асқанда ақыл шықпас кем бағалдан. Ханың басқарақтаған қарашасын, нар жүксі жұбауар қарқарадан. Тұлпара қау болады аяғыннан, ақсаса оңалмайды бипарадан. Рүстем атағыңды естіген соң келіме де іздеп қарқарадан. Заман өтіп барады қилы-қилы, қазақ болды бұл күнде елдің сұмы. Ен жатқан есіз бір ел болдық, белгісіз екеніміз кімнің құлы. Ат пен түйе тартуға келгендерге менде емес үрістім тісің жылы. Астында тақ аузында әмір жоқ, сабақ ұрсақ жем қолдау сарттың ұлы. Үрістім сен асылдан қалған қиық, қазаққа сол себепті жүрсің сыйып. Бар меді мен білмейтін барар жерің, артың алдыңа артың ашық болған мен алдың тұйық. Бұл өмір байқамасаң теңіз болды, түбі жоқ өткелі жоқ бір тұңғиық. Беру үшін келгем жоқ алу үшін, ат мініп қайтайын деп шапан киіп. Біреу айтты үрістім қастайды деп, жасқанбаған бетіңді жасқайды деп. Барсаң аман қайтпассың тоқта деді, ашуланса басыңда тастайды деп. Кейбір жанақ тілің ашы деді, бетің қайтпай араның тасты деді. Ашы тілмен түріні соғып алып, алғызыла қайтарсың басты деді. Мен айттым тоқталмаймын барамын деп, өлеңге оза шапқан дарамын деп. Тілім ашы болған мен зәһәр жоқ, жылан емес әншейін арамын деп. Алуына бастаппай отырс егер, бір толсыншы түрінің араны деп. Атаңға қар орын айырылған, алтын тақтан су алған толар болса қараның деп. Дегенде балқаштың бойынан бір балықшы ұстаған балығын әкеп тез кімге Рүстем төреге тартты дейді. Бір аңшы бетпақдаладан ұстаған түлкісін әкеп Рүстем төреге тартып алып берді дейді. Соны көріп отырған жанақ ақын тілге тиек қылып арман қарай сөзді жалғап кетті дейді. Жазықсызға тартқыздың жазаны да, былықтырып былғадың тазаны да. Адал тамақ өтпейді тамағыңна, нұрлық етін салмасаң қазаныңа.
Attandırgan urrun mal äkelmese äkes ölgön oksaysın kazalığa Urlap kelgen jılkının mezetinde kisinettin tusunan azanın atışkanına aŋşının jarına las bop balıkşının ortak bop sazanına Atanın kolu jetken usunganga belgili bir beledi musulmanga Jauga jarak bolganda tauga darak akıl tauıp beretin kısılganga Aruağın atanın bokka bulgap tümün boldun turgulas tusunan da Otbasın oşaqqasın aŋdimin dep bastan bakıt ayrıldın kusunan da Degende Rüstem Törenin kanı kaynak ketip, aşulanıp toktatkanı, tasta domburaŋdı dep kılışına kep töndürüp kaydı dege. Sonda janak akın Törenin jüzünü, közünü, kılıştın jüzünü tık karap turup aytkan söz eken deydi. Astar bolsam basında bastamaymın jon terimdi tilsende tasta taspadayın Bas kespek bolsa dağı til kespek jok men sırra dombırramdı tastamaymın Береке көктен деген жерден жылыс Эрул туса болады елге тыныс Сөйткен ой Эрул сен болсаң тумай ақшып Сен туғалы шайқалды елден ырыс Төренің тұқым азып тұқыл болып Бола тағып бұл күнде болдым мырыш Өлтіретін адамдай мені сойып Бурадай көбігіңді сыртқа жайып Мен өлтірсең айтшы сен не боласың Туман болар басыңнан күннің айы ауып Арғынның бергі шеті жеті суда есіл нұра Ар жағы еділ жайып Абылай ботақанды өлтірім деп заманы болмақ деді алмағайып Сол себепті сен тұрмақ атаңында табаны Көкше таудан кеткен тайып Тегін ғаны шер Абылайдан қазақтың баласына даңқын жайған Өлтірім деп отырсың қоразданып Сенің Абылай боласың айтшы қайдан Қар орын айырылған алтын тақтан Адам шешіп аң шөскен сен бір қайван Ол... Хан емесің, қарадан алдың алым, ұрлап тартып жетімнің жедің малын. Ол Лұқмандай хакімді жерге көмген өзіңдей бір заманда патша залым. Мені бірақ сен жерге көмелмейсің, мен түгіл торғайға да келмейді әлің. Ақсалмай сыра тегін кететтеме дар көргім кер күледі кернеп жалын қабын қайдан жаралды сабын қайдан ол арасы жанаққа едім мәлім ауруды қуан талмас алтын төсек елді жеген бір бермей кетпей десеп жел болмаса қозғалмас шөптің басы сен туралы гүлеген талай өсіп шынар құлап түбінде қалды шірігел ит құсы бұзылды мәйе кіріп ел тентегін тыятын төріміз сен өз қолыңнан ұрыға бердің құрық бұл мінезді қарызға алдың қайдан өздеріңде жоқ еді мұндай құрып нашарды аш қасқырдай жығып жейсің сырт жау келсе кетесің шиге бұғып Батыс пенен шығысты кім қоршады қарашы жан жағыңа мойнын бұрып жарқыраған батыстың сары жұлдызы ініңе суды құйып алда ұрып еңсеңді алып еңкейтіп жарқын үлтіп іргесін ауылыңның қойда отырып ордаң дөртеп орнына дуан салды мықты болсаң ғанеки берме шырып Біліп жайдан жай жүрмеймісің Үйгішіктей отыңның басын дүріп Бұл жүрісің қап бөденедей Бас күйттіп бір сөң қағып Бұл жүрісің қай жүріс елден шығып
Өз еліңнің тынышын өзің алдың, ұлыңа қоқанның артын тығап. Ау тақсыр ақылға кел, ашуың басқан қайран дегендейін, қарашы тас хан артынан жұдырып дегендейін, бағы зорға боладай әргім аққас. Алуыңа тұрама менің басым, бақ күндіз жан емеспін мен тайталас. Бұл неше жын түндігін хан ордасы, топас қосқан төрінде ел ордасы. Аруақ деп аттаған құршықпаған Абылайдың алтынды босағасы. Қарғаның қайырсыз бел болдың ба, Алдияр асқар тауым ел ағасы. Жығылып қазақтан тікті күркө, күркөден де айрылар бірте-бірте. Сүлік соны аралап сөл сорып, уын жайды кісінің қанын бүркө. Өзінің көнін көзін құлжық деп көк жантық қоян болдау үркө-үркө. Хан түңілді бұл күнде халықтан да, халықта ханнан әбден жалыққан ба. Халық дария хан балық емес пе еді, судан шықса жан кетер балықтан да. Ордан орғы өтетін өрен тұлпар аттай алмай арып жүр арықтан да. Кедейгер кеселмінде көр алымды, дуа кетті қасермен қарыптан да. Ат шалдырар қалмады айтарлық жер, алыс жүріп келгенде талыққан да. Кім қауыр кімге жеңіл айтшы төрім, ел ұйқысын ерік үшін сарыққан да. Сырымды шертіп тұрып сөйлейін деп жүруші мәді илеп, абарып қанға Алдияра қасиеттім, асыл тектім. Елге қорған болғанда жауын өктім, алдыңа келдім бүгін не болса да. Арылдым арманымды айттым төктім. Көлсіз жерде жаз алмас қуғылашын, қанзадам ендігімді бұғыласын. Дегендердің тілегі қабыл болды, қантағы түн көрініп туғыласын. Атаң Абылайға қазақтың жауын алған, арыстанның аузынан жемін алған. Азуын айға басқан сан мен меннің үрей құтын ұшыру ебін алған. Түрікпеннің түбінен туын алып, арыстанның аузынан жемін алған. Қазақтың мал мен басын жаудан қорғап, қазақтың сары алтынын тегін қылған. Кеш Алдияр алдыңда болса қатам, деп келіп ем ордаңның дәмін татам. Ер мінезді ер көскен жанақ едім, айтып едім айтқан соң өзің қатаң. Тас түскен жерін ауыр дегендейін, түскен жерім төрем сен саған батам. Аға дейлеп алдына келгенінде, ердің ұны болса да кешкен атаң. Ай қай түкпірін табамын кең ойыңның, бақайынан келеме зор бойыңның. Ал Алдияр осы мен сөзім қысқа, мүжісіңді басымын өз қойыңның. Сонда Рүстем Төре ойға батып, анау жанақтың айтқан сөзінің бәрі сомдық. Ол қазақтың хандығын, қазақтың мемлекеттігін жоқтап отыр ғой. Ол уақытта патша үкіметінің қазақ даласына хандық билікті бір жола жойып, дендеп кіріп отарлау саясатын күшейте бастаған кезі, қазақта мемлекет жоқ жеке, хандық жоқ. Міне жанақ сон жоқтап отыр, соған зарлап отыр. Оны Рүстем түсініп, өзіне қаншама ащы сөз, қатты сөз айтса да басын бүгіп ойға кетіп айтты дейді. Ай жанағым, айтқанының бәрі рас. Мен ақындар жоқты айтады ғой деп жүруші едім, ақындар барды айтады екенсің. Айтады екен ғой. Сөзінің бәрі шындық рас. Ал енді сөзіңе тоқталдым осы келгенде, менен не сұрайсың сұрағаныңды берейін деп айтты дейді. Сонда жаңа ғана ерегесіп қатты сөз айтып, бірін бір көрместей болып, осы қылышпен шапсардай болып тұрған Рүстем Төре мен жаңағы ақын енді мамыражай әзілге тұрмыстық әңгімеге көшіп, содан жанақтың енді дүние сұрап тұрған жері дейді. Ау тақсыр сый арғандай, сыймасқандай, аран ашып дәпсісін тыймасқандай. Біріншіден соны бер, маған берсең ең жақын адамыңа қимасқандай.
Экиншиден сону бер маган берсең тавр көргөн кисиң мен сыйласкандай үшүншүсүн берерсиң билип өзүңдөн жанак бураңга каш сенсиң тезим ким берди де сүрүстөн берип эттеп жоғалтпай жүрөрлүктөй сактап көзүн Oldağ olja alım bay kaytsa basım Körüsüsün körüdü kalgan jasım Toğız alıp kaytıptı degen atak Özün bilip kosarsın kosumşasın Degen de üyüptögü bırak sırağan Tezek türü ay ürstüm türü Jakın görgön kisime kıymaytın edim dep Janak, janaktın ıyığına janat ışık akep jatı deydi Ol janat Жанат ишик деген өтө кымбат дүйнө болуп жол заманда сону карап жанакты айткан Жанат ишик жаупсың ыйыгыма кун жетпейтин бармактай кыйыгына Сени көкийип көргөндө күлкү келди өзгө түгүл өзүмдүн мыйыгыма Işık janat bolganda sen sen tımmak bäre keldi Kır gülükti könetik tursuñnap Işık anau bolganda tımmak anau Dep külödi au birewler meni sınap Mata gülük kırgır bop jırtık beşbet Jamaulı şalbardagı tur kes kes dep Sendirdi jasıram dep kıyım boldı au bir üyge barganımda belim şeşpek aparıp koyamın ba üyge tığıp bar kiyimim üstümdögü ışık köşte bay degende tezek ay tezekti baktıbay jırma ayta berdim ga ош жерин кесип тастасыңдар дегендер үстөм төрү күлүп жүрөттү дагы Түгөл жаңа жанакка киетин кийимин түгөндө басынан аягына дейин көйлөк көншөгүн шалбарын этигин баарын ана шикке лайыктап беритти да. Мына атты көзүмдөй көрүп минип жүрүңүз деп бир көк ала атта кеп эсиктин алдына байланды дейт. Сону карап жүрүп атка карап айтып турган. Көк ала ат экенсиң эрге лайык жагаң жасыл жайлау кой төсүн кайык. Эмен бел эске эмен бел эске эске желис өзек минди омырауң арасы эдил жайык әлі де болса құлынды атқылады шар тартып қалғаныммен жасыл байып аяғыңда ақау жоқ арқаңда дақ тұяғың тасынмейтін мұзға тайып бірақ сенің сәніңді келтір алмай сенде емес болады ғой мен дәу айып Ерім анау тоқымым құрық-құрақ сәніңді кетіреді ау сенің бірақ Сумерге сұлу денің үйлас алмай жабығып тұрасың ау қайран пырақ Түріденді сұрауым асып кетті сұлу берді аламын қайдан сұрап Көгалат көрінгеннің көзін бұзып, кімнің аты демейме біреу тұрып, сонда сенің сәніңді кетіреді ау сумер тоқымға айтайын қалғыр бұл құрып. Бір үйге барып түсі қалғанымда, ер тоқымды жүрембей алып кіріп. Дегенде Рүстем түрі күліп жіберіп, бейжін ер тоқымға кеп беріп, алдыртып, көгалатты ерттеп, бүкіл тұрманын түгендеп беріп, Және мынаны көзімде көріп жүрді бір күміс кісе белбеуді әкеп сыйлады дейді. Кісе белбеуді алғаннан кейін жанақ белді алып тұрып белбеуге қарап айтқан. Төрінің көз жіберсем кісесіне ерулдың ылайықты мүшесіне. Болмаса Рүстемнің жомарттығы оңайлықпен сен қолға түсесің бе. Бәрекелді керемет кісен кісақ келістіріп қаш шебер соққаны хақ Тұрманы сонда түгіл болар еді өзіне сай болса егер қын мен пышақ Қынсыз кісе асынба деген бар ғой жарақсыз жауға шапқан батыр қоқсап ей дегенде Рүстем түрі кісесіне лайықтап пышағын әкеп сыйлады Ал енді жанақ
Tağı neğen bir sıraydın sıraşı depti. Sonda janaktıñ ayıp turğan sözi. Men üyimnin jasımda bezip edim, kedeylikpen üşsüzdü kezip edim. Az bergende qopsıtıp kötürmülüp, bermegende sözmenin ezip edim. Ne ölüp ne köp alıp qaytuğumdı, üyimnin şıkkanımda sezip edim. Asımda kedey üstüm jalan ayak, topka da kır almastan jürdüm sayak. Tüsüp ap kır soñuma kul kedeylik nayzasın, jeter jetpes jürdü tayak. Ölüñ menen kutuldum bir eki ağız, aytpese bosatkan jok ol men ayap. Olay tuğdun, olay tuğlu janaktın sıvağası, toğızımdı bered ay aytkızmaya. Toğız bası ataktı jambı olar, jambıga kunduz kossa sendi olar. Jansızdan tört nemese besiu olar, kazak jolu kalganı jandı olar. Jandının bası sonda tüye olar, janında tutam emşek biye olar. Jalan aştık tüyege jarasımsız, üstüne klem japsa jüye olar. Torka şapan kı şapan japsa jane de torka bolar. Torka şapan toğızga orta bolar. Ayak jağı bolsa da tay tayınşa, konağası kündükkö sorpa bolar. Ay degende aytkan toğızın taatı göndöp berdi deyin. Al endi ne suraysın degende jana akın aytı deyin Rüstem Törögö. Kölünkün zor bolganda koltuğun ken, ot bulad ağzından şığarsan dem. Aytkızu sizge emes başkaga jön dep aytı deydi. Tağı da kosıp koyadık. Alganımda jürörümün kayta kısıp, kıtığına törörüm tiyip ketsem deydi. Tağı da aytat. Men tügül kıdır bata berse de astın abılaydın tiymes tağı dep tiysik koyadı. Sonda Rüstem Törögö aytı deydi. Kısılma janak sura dep aytı deydi. Bul astıma üstümde üyüp, astımdı kabattap, pälenin jerge barıp, pälenbay öleñ aytkanda da almaytın närsemdi üyüp tögüp bırak berdi. Kim berdi munun barın töre berdi. Alğan sayın aşılıp aranımda üstüne öleñim öre berdi dep. Tağ öleñimi soğup aytıp dep ay bolsa dep müdürün kürüp endi törenin kıtığına tiyip ketpeyin dep oturganda sura kısılma degende tavuk kütkün yerin karanı janaktım. Törenin özün bulay kaldırıp eline karabaydı. Endi ölüñdi aytayın hanımıma, hanımımda jarayday alımıma. Hanımda kanın kızı bütün emes, hanımdı da sanaymın hanımına. Hanımda bütün emes kanın kızı, жаралган жомарттыкка аппак жүзү. Ханымсыз айтчы түрүм не саның бар, ханастам ханастамы болганда ханым тузу. Ханымның мунан артык кандайы бар, сөйлөсө балтаматын таңдайы бар. Тилим жетпей калмасам сурай алмай, жомарттыкка жаралган маңдайы бар. Bir nak süyür bar edi, algan süyüp, kalın malın närgimden bergen jiyip. Ol kır köylü kiyip jür amalsızdan, men baram bul ışık menen beş şalvar giyip. Özün doylap almapsın, men esinge dep jürsü, uyalam koy betim giyip. Dep aytı deydi sonda. Törenin ayeli janaktı üyinde kalgan ayelinin kiyimin tügündöp berdi. Al endi ne sıraysın degende janında bir kara şal var eken birge kelgen. Son aytti mına kara şalım kasımda joldasım et. Budan men bugün kiyim zat algan sayın bul kara şaldan ketti koy. Bugün maza çıkkan son bul söyledi joldastıktın tübün kaza. Bugan kiyip beretin tük görmedin bergeninin bär asıl bär taza dep aytti. Kasımdagı jürgön şalına da tügündöp algızdı deydi endi. Süytip al sonda Kuday alı ışın bergen koy şeber tildi de ayt dedi. Osudan barıp bizden adibet tanışı kalımdardın arasında da baskada adibet tarihinde bu janak
өлөңмөн тек дүнйө сураган, сондай жаңагы мал издеп жүргөн адам экен деген бир терс пикир бар. Ол олай эмес, жаңагыдай сөз айткан казактын мемлекеттигин жоктаган, казактын хандыгын жоктаган, азаттыгын жоктаган үлкөн азуулакын төрөгө андай сөз айткан, бул жанактын Рустем төрөгө айткан деген сөздүн ошол акындардын төрөлөргө, хандарга айткан сөздөрүнүн ичиндеги эң бир төрөсү, эң бир көркөмү. Sonuçtan ol arine ol yine özünün bulaş etkinde ganarar gol kalan baksa öyle etkinde o zaman da başka kasıbı yok başka alatın yeri yok sonuçtan cevaba sözde yani onu kalay alıp oturuyorum tavuğa itip del getirip ana şişkin bir şeyini birimi yildiğini alım sağlık alıp oturan türünün özünün cevaba köngülün bosatıp durup jomarttığına aşıp kolun şişip Kolun basattırıp bulaş etkanda, kolundan olsun sana dünyanın alıp götürdü. Bu ülken önür şeberliği de besipteyim ben yana akımdan. Sodan el kissa yendi alıp boldı, tağı ne sılaysın degende, yendi ben burundayımız kartaydım, kürötün kızıgım azaydı, bir aklımay tazın bar ekin, sonu versin. Ben ana andasında kan sorunu da anğaşıgım, sonra ben tülka ulap, tokalımı mezlif keler edim de vaytı deydi. Oy. Bu dünya kimden kalmağa, men tükül jırtayınızı buhar dötkün de vaytı deydi. Kıran edim. Umutulgan kızdağanga ben de bugün mineki osunday kıyın kartaygan jağdayga keldim sonun kızdağına akkumay tazıngdı ber degende Rüstem Turo tazısında berdi de süйтип at mingizip ökül jağa dünya mülkün bärin artıp ber endi şığarıp salıp turganda Rüstem endi sıradı deydi jana akın al janağım elinge endi barganda ne dep barasın dep sonda sonşama hürmettegen törögö aytıp turgan sözünün türün karağız Ау тақсыр елге барсам шынымды айтам көз көріп ой жорған сынымды айтам Жетіскен жеткеніңді айта келіп балта мен шаба тұғын мініңді айтам Қыс келсе қадыр өтір өткен күздің атаңа беріледі қазақ тізгін Ханнан қайыр қарадан шайыр кетті қазақтан бір жолата күдір үздім Бұл күнді хан мен қара тең болған кез бағалы бағасыздан кем болған кез ғаламат аспандағы жерге түсіп ғажайып түсті көрген өң болған кез қайғың теңіз көз жасың сел болған кез сөз байлаусыз оғылда жез болған кез Шалқыған шалқар көлің тандыр болып, шалшық су тепсеңіз жоқ көл болған кез. Асқар тауды бұлт басып, мұнар шалып, теріскей тебіңіз жоқ бел болған кез. Қайғың азып, ермегің шер болған кез. Елмен араз татуың бір болған кез. Ханнан қайрат байынан қайыр кетіп, телмірген теңдігі жоқ ел болған кез. Шеп бұзып, туғылатқан батыр құрып, тебіңіз сауған ұры ер болған кез. Хан қазын халық қазына қан қақпа батыр қорған молда сүрлік әуелден елді сорған шешен шеңбер болғанда би таразы ән сәнің күйің көркін ақын жорған хан кеткен соң халықтан қақпа ашылды қақпа ашылса аяққа қан басылды батыр кетті қорғанның құлағаны қақпа жоқ қорғаны жоқ ел шашылды Елірмелі екесті шешен болды, жуан қамшы тойбастар көсем болды. Би кеттім алдылардың айтағында, пәленді мұқатып бер десең болды. Ақындыққы сандырақ сарын болды, күйшіннікі көмескі сарын болды. Ән сәнінен айрылып күй көркінден, ішкенің бойға жұқпай зәрін болды. Сондықтан мақтауыма сыймайсың да, өтірік айтып мақта деп қинайсың ба? Аруақ қонып жын түнігін орын еттеп және де жамандауға қимайсың да алдыңда келер күннің түсі суық бізді соған барады өмір қуып көріспесек алтырым қошаман бол көрісем деген үміттен қалып жоқ деп аттанып кете барған екен жарықтық жаңа ақын